Өңірде қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы жүріп жатыр. Бұл ретте Нұр Отан партиясының жергілікті филиалының мұрындық болуымен қарияларға арналған кеш өтті. Петропавлдағы нөмір 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінде оқушылар алдыңғы толқын өкілдеріне арнап ән мен биден шашу шашты. Кеште өнерлі жастар беден бөлек домбырамен бірнеше күй орындаса, басқалары бипылай, атамекен әндерін шырқады. Бұл шағын концерті нөмір 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінің мұғалімдермен оқушылары ұйымдастырған. Олар осылайша жастық шағында отан үшін аянбай еңбек еткен қарияларға алғыстарын жеткізуде. Концертке 100-ге тарта зейнеткер келіпті. Біразы кәсіпорындардағы бастауыш ұйымдарда тіркелмеген. 77 жастағы Жібек Мусина кезінде ет комбинатында еңбек етіп 24 жыл бұрын зейнетке шығыпты. Содан бері үйде отырамын, осындай жиын тойларға сирек шығамын деді. Амал соятын жерді істедім. Сонда 34 жыл істеп шықтым. Амаса осыған пенсияға шықтым, 34 жыл істеп. Бүгін мерекелі концертіне шақырды, соған мен келдім. Аман сау, концертті көрейін деп. Рахмет, сыйлап неткендеріне шақырғандарыңа. Ата желерді қарттар мерекесімен мектеп ұжымынан бөлек Нұр Отан партиясының өкілдері де құттықтады. Бүгінгі таңда өнерімізде 98 мыңнан астам зейнеткер бар, оның 45 мыңға жуығы Петропавлда тұрады. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.